археологтар тағы бір қорғанның бетін ашты. Бұл осыдан 2500 жыл бұрын жерленген адам. Ағаш табытқа салынып, жанына салтанатты түрде безендірілген 7 жылғы қойылған. Қара топырақтың астында жүрмей қалған алтын әшекелер ғана. Сірі біз үшін құпия, сол заманның бейнесін сақтап қалған. Және сыны кетпеген, осы алтын ғана болса керек. Жеті жылқының ішіндегі мына бір жылқы өзінің мініс аты деп есептейміз. Ылғи да осылай басқа да обалардан тура осылай шығады. Тура осы адамға жақын бірінші болып жатқан ат өзінің жылқысы. Бұны жаңағы жылқының маскасын жасады. Енді балғарысы шіріп кеткен масканы, оған тіккен мына алтын қағаз әшекейлері қалып қойған. Бірақ кейбір алтындары жаңағы формасын сақтап қалған. Өкінішке орай, бұл қорған өз заманында тоналған. Мүрденің салтанатты киіміндегі алтындардың барлығы қолды болған. Бірақ жылқыны безендірген алтын әшекейлерден тағы да самұрық құстың бейнесі шықты. Берел жазығындағы нөмірі 2-ші қорғаннан шыққан бұл құнды жәдігерлер біздің тарихтың тағы қандай құпияларын ашпақ? Көне Алтай өркениеті жөніндегі алғашқы деректер осыдан 2500 жыл бұрынғы антикалық деректерде пайда болды. Біздің дәуірімізге дейінгі 6-шы, 5-ші ғасырларда көне грек авторы Аристей Алтай тауларын мекендейтін алтын қорыған грифтер жайында атап өткен. Ғалымдар ұзақ уақыт бойы бұл атауға көне жазушылардың қиялынан туған аңыз кейіпкерлері ретінде секемен қарап келді. Бірақ соңғы жылдары Берел жазығынан табылған археологиялық олжалар ғалымдарды Алтайда мекен еткен көне сақ мемлекетінің құпиясын ашуға бір табан жақындатты. Алтай жер шарындағы әлі толық зерттелмеген және көптеген сыры ашылмаған өлкелердің бірі. Еуразия кеңістігінің орталығындағы бұл мекенді көшпенді халық ежелден ақ қасиет тұтқан. Оның қойнауынан қола, алтын, темір, мыс кендерін өндіріп, сай салаларында табын-табын малдарын жайған. Тіптен көшпенді халықтың рухани өмірі, наным сенімі де осы жермен байланысты болған. Ата-бабаларымыз ежелден бері Алтай түркі әлемінің алтын бесігі деген сөзді тегін айтпаса керек. Грифтер табиғаты қатал таулары биік өлкені мекен етті. Ол жердегі жапалақтап жауған қар құстың қауырсынына ұқсайды. Бұл жердің тұрғындары алтын өндірумен айналысты. Ал олардың көршілері осы алтынды алу үшін тонаушылық әрекеттер жасайтын. Гриф тайпаларының көршілері иссидондар, тақыр басты аргипелер және жалғыз көзді аримас болар еді. Шығыс Қазақстан мен Алтай өңіріндегі ерте темір дәуіріндегі мекендеген халықтардың тарихы мен мәдениеті туралы алғашқы мәліметтер Геродоттың еңбегінде кездеседі. Тарих атасы өзіне дейінгі Аристейдің жазған деректерін нақтылап, біздің дәуірімізге дейінгі 1-ші мыңжылдықтың ортасында алтын қорыған грифтер елі жайында кеңінен баяндайды. Бұл ретте грек тарихшылары оларды грифтер, қазақша айтқанда самұрықтар деп неліктен атады? Жыртқыш аң менен жыртқыш құсты біріктіріп, солардан үлкен бір біріккен бір образ, грифон деген образ жасаған. Сол грифонның өзі солардың былай табынатын бір образына, содан кейін құдайына айналған, сол құдайдың эмблемасына айналған сияқты грифон образы бүкіл көркем өнердің, бейнелеу өнердің негізгі мотиві сол грифон болып шығып отыр. Бұл самұрық құстар екі дүниені, тіпті үш дүниені, жердің астыңғы, ол деген жаңағы қара құбыжықтардың, жындардың деген сияқты бейне мекені. Ортаңғы әлем бұл адамзаттың жаңағы мекені. Жоғарғы әлем ол ана құдайлар мен неше түрлі бұл кісілер сенген жоғарғы әлем мекені деп есептеледі де. Бұл жердің астындағы жаңағы көмілген құрметтеген кісілері сол жоғарғы әлемге қарай ұшып шығып кету керек болатын. Соны алып жүретін, оны алып жаңағы самұрық құстар деп есеп солай деп сенген. Алтай таулары мен онда мекендейтін халықтар жайында батыс елдері
ежелден білген. Бірақ бұл жұмбақ ел неліктен аңыздар мен қиялдарға айналып кеткен? Құбыжық тәріздес образдарды жасайтын. Бұл тайпалар неліктен басқа халықтардың үрейін туғызды? Алтын қорған грифтер дегеннің артында не жатыр алтын қорған? Алтай тауларының сол алтындары, ең негізгі байлықтары, содан кейін соны сақтап, соны алтынды тау жыныстарынан алып, олардан қорытып, олардан неше түрлі алтын бұйымдарын жасаған халық болған. Гриф үштеревші золот алтын қорған тазғаралар, немесе грифтер дейді осындай халықтың болғандығын дәлі дейді бір жағын. Ал енді бұл енді басқа көршілердің алыстағы халықтардың берген аты ғой. Ал өздерін қалай атады, оны бізге әзірше беймалым. Бұл сұраққа нақты жауап табу үшін қазір еліміздің ғалымдары мен археологтары жан-жақты зерттеу жүргізіп жатыр. Олар грек тарихшыларының жазбаларын біздің дәуірімізге дейінгі 1000 жылдықтағы Қытай жылнамаларымен салыстыруда. Зевстің өткір тұмсықты көкжалдарынан грифтердің және алтынды Плутон өлкесінің жанында өмір сүретін жалғыз көзді аримаспылардың атты әскерінен сақтаныңыздар. Көне грек жазушысының бұл сөздері ежелде Алтай тауларында әлемнің үрейін тоғызған салт атты ержүрек жауынгер тайпалардың мекендеген анық көрсетеді. Сол заманда әлемнің басқа халықтары бұл елдердің атын атауға қорыққан. Бірақ бүгінгі заманда Эсхилдің бұл сөздері үрей емес, әлем жұртшылығының Алтайдың тарихын зерттеуге деген қызығушылығын тудырып отыр. Обаның ортасындағы мола төбешігінің астында ірі тастармен және топырақпен толтырылған ұзындығы 2 сажын және ені 2,5 сажын қабір шұңқыры болды. Біз тереңдігі 1 аршынға баратын бұл моланы ішіндегілерінен тез арада тазалап шықтық. Бұдан кейін біздің жұмысымыз кенеттен тоқтап қалды. Мұндағы жер қатып семіп қалған және де молаға жан-жақтан су өткен екен. Радлов сипаттаған тоң болып қатып қалған жер үлкен археологиялық олжаның белгісі болатын. Моладан ағаш қабықтары астынан 4-4-тен қойылған 16 жылқы қалдықтары шықты. Балқарағай ағашынан ойылып жасалған. Бұрыштары самұрықтың қола мүсіндерімен әшекейленген, қима табыттан қазба барысында адам сүйектері, қыш ыдыс, пышақ, қанжар, қылыш табылды. ...1998-1999 жылдары Зейнолла Самашев бастаған халықаралық археологиялық экспедиция қазақ және әлем археологиясы үшін сенсациялық жаңалық ашты. Олар нөмірі 11-ші қорғаннан Сақ тайпасының көсемімен оның анасының сүйек қаңқаларын тапты. Сонымен бірге көсемнің жанында терілері, жұмсақ еттері және салтанатты әбзелдері тамаша сақталған 13 жирен жылқы болды. Бұл ежелгі қазақ тарихын зерттеуге елеулі үлес қосқан теңдесі жоқ жәдігерлер еді. Содан бері 17 жылдың ішінде қазылған қорғандар біздің дәуірімізге дейінгі 4-ші ғасырдың аяғы және 3-ші ғасырдың басындағы Орталық Азиядағы болған үлкен тарихи мәдени және этникалық үрдістерді сипаттауға мүмкіндік берді. Керемет бір әлемге әйгілі көркем образдарды шығуы, солардың ішінде тағаңдар стилінде жасалған әдемі бұйымдар аттың ат абзелдеріне жататын, содан кейін анау патша әулетінен шыққан адамдардың киімдеріне шекейлеген, табыттарына шекейлеген заттар солардың ең бірінші көркемдік қасиеті, көркемдік деңгейінің жоғары екені енді сол дәлелденді. Бұрын жалпылама айтып өтетінбіз, солай болған, олардың мәдениет жоғары болған, таған стилінде жасалған дүниелері болған деп. Бұл енді нақты дүниелер табылды. Сол кезде әсіресе аттарын о дүниеге жөнелген кезде сол өздерімен бірге алып кететін аттарының әбзелдеріне шекелейтін. Яғни жалпы олардың тұрмысында да осындай заттар болды деп айтуға болады. Осы Алтай, Қазақстан Алтайы, мына Ресей Алтай жағынан да табылып жатқан көптеген осы сақ обаларынан
шыққан заттай деректерде оны нақтылай түседі. Атап айтатын болсақ, самұрық құсқа қатысты өте көп деген әбзелдер, аттың жүгенінің әбзелдері, және де жаңағы табылған ағаш астау адам жатқан табыт, соның сыртындағы суреттер, және де адамның киіміне қатысты әшекейлердің барлығында сол самұрық құстың әсіресе бейнелері бар. Және ол тек қана бір ғана бейне емес, бір бейнеде бірнеше аңның бөлшектері жинақталады. Мысалы, мүйізі бұғынікі, тұмсығы құстікі, денесі барыстікі, тұяқтарды әртүрлі аңныкі. Алтай өңірі мекендеген ежелгі көшпенділердің жылқы малын ерекше қастерлегені белгілі. Бұл жануар әрқашан жауынгердің жорықтағы сенімді серігі болған. Сондықтан қоғамда үлкен мәртебеге ие, көсемді сәйгүліктермен қоса жерлеудің үлкен мәні бар. Марқұм болған адамның қасына бір табақ ет, сусын және салтанатпен безендірілген жылқылар қойылған. Табиғат пен жабай жануарларда ежелгі көшпенділер өмірінің ажырамас бөлігі саналған. Өйткені олардың әшекейлерінде кездесетін тағы аңдар стиліндегі күрделі образдар осыны білдіреді. Ол жаңағы аттарды олай әшекейлеуі, мен жаңа айтып кеттім ғой, әрбір құсқа ұқсағысы келеді. Басқа аңға, мысалы, барысқа ұқсағысы келеді. Барыс құсап сондай күшті болу үшін, сол сияқты айлакерлі болу үшін деген сияқты сондай ниетпенен, ырымменен жасалған дүние деп ойлаймын. Мысалы, ондай аттарды пазарлықтан тауып отырмын. Бұның барлығы пазарлық мәдениетіне жатады. Соның бір бөлігі ғой, бір елді. Пазарлықта ол ұрланбаған, сол күйінде сақталып қалған тамаша ескерткіш, ол Эрмитажда жатыр. Онда табылған дүние енді керемет көп, керемет енді ғажайып деп айтуға болады, сол күйінде сақталып қалған тамаша дүниелер. Ғалымдардың айтуынша, Алтай скифтік, сібірлік аң стиліндегі өнердің негізі қалыптасқан аймақ. Берел ескерткіштері Еуразияның ұлы даласында қалыптасып, өркендеген дала көшпенділерінің аң стиліндегі өнер туындылары ішіндегі бірегейі. Өйткені әрбір обадан табылған жәдігерлер бір-біріне ұқсамайды. Олар самұрық бейнесін неліктен әртүрлі етіп жасады? Оның бейнесін неге басқа жануарлармен үйлестірді? Бұл күрделі образ қандай мағына береді? Жаңағы самұрықтың бейнесі бір ғана мотив кездеспейді. Әртүрлі. Мысалы, 36-шы обадан шыққан сүйек заттарда бұлан грифоны, тек қана бұлан грифоны кездесті. Басқа бейне жоқ. Ал 11-шы обада ол жерде әртүрлі. Ол жердің жаңағы грифондары ана табытты шегелеген шегенің басында ол жердегі грифон басқа. Ол жердегінде көбірек құстың бейнесі бейнеленген. Одан кейін ағаш үлкен мүсін табылды. Ол жерде мүйізі де, құйрығы да мүлдем басқаша грифон. Яғни басқа обалардікіне ұқсамайды. Берел қорғанда жер бетіне тұрғызылған ірі күрделі жерлеу құрыпты құрылыстар көшпенділердің мұнда өз көсемдерін жерлегендігін айғақтайды. Бұл аңғарды биік жерде орналасуы және табиғаттың аса көрікті болуына байланысты қасиетті жер деп санаған. Сонымен бірге ежелгі көшпенділер жергілікті табиғи климаттық жағдайдың ерекшелігін ескеріп, қолдан тоң жасауға болатынын білген. Осының арқасында олардың өмірін сипаттайтын бірегей деректер және мумияланған адамдар мен жануарлардың қалдықтары бізге жетіп отыр. Жерленген адамға мұндай құрметтің көрсетілуі сол заманда үлкен мемлекеттің болғанын анық көрсетеді. Патша қорымдары деп отырмыз. Патша деген сөзді, мысалы, біз пайдалансақ, патшаның қорымы деп атайтын болсақ, яғни онда патша болған деген сөз ғой. Патша кімнің патшасы болды ол? Үлкен халықтың, үлкен бір тұтасқан бір мемлекет құрған халықтың патшасы болу керек қой. Солардың барлығын көрсетіп беретін жәдігерліктер табылып жатыр. Әскеристің дамығандығын көрсететін неше түрлі қару-жарақтардың үлгілері шығып жатыр. Берел қорғандарынан табылған заттардың көбі ағаштан ойып жасалып, алтынмен апталған. Ежелгі көшпенділер бұл жердің табиғи ерекшелігіне сай орман ағаштарын өз кәделеріне жарата білген. Бірақ ағашты
бүгінгі тілмен айтқанда, станокта өңдегінде ету технологиясын қалай меңгерді? Нәзік көркем образдарды жасауға қандай құралдарды пайдаланды? Көркем заттарды жасаған кезде, әшекей бұйымдарды ағаштан ойып жасаған кезде. Соңында оған енді мысалы, жай ағаш балта андай-мындай ондай құралдар пайдаланбайды, сонда одан басқа нәзік құрал саймандар пайдаланды ғой. Солардың барлығын көрсетіп берді. Яғни технологиялық дамуы, құрал саймандардың дамуы. Ағаш ою дәстүрі бұларда керемет дамыған. Ана жылқының мына жүгеніндегі маскасындағы әбзелдің барлығы ағаштан жасалған. Жаңағы мүсін грифон табылған үлкен, ол да ағаштан ойылған. Енді тамаша үлгісі. Оның сыртын қаптаған алтын жұп-жұқа фольга, оны балқытып, оны жасаудың өзі мысалы қарап тұрсаңыз керемет технологияны қажет етеді. Оны қазіргі осы металлургтарымыз немесе жаңағы зергерлеріміз соған таңғалады, оны қалай жасады, қалай сондай жұп-жұқа қағаз қып жасады деген сұрақтар, құпиялар өте көп. Сондай құпиялардың бірі нөмірі 11-ші қорғаннан табылған көсемге байланысты болып отыр. 35-40 шамасындағы ер адамның бас сүйегінің төбесінде тесіктің бары анықталды. Мамандардың пайымдауынша, ол жерлеу рәсіміне дейін арнайы аспаппен ойылған екен. Сірә көсемге медициналық көмек көрсетіліп, емші оның жарақатынан сүйек жарықшақтары мен ұйыған қанды алып тастауға тырысқан көрінеді. Мұны аяқталмай қалған трепанация іздері нақты айғақтайды. Сонымен бірге жауынгердің түрлі кездері, бітіп кеткен қабырға мен омыртқа сүйектерінің сынған жерлері де байқалды. Бұл әскери ұрыс кезінде алған жарақаттарға ұқсайды. Осыған қарағанда ол самұрықтар елінің көсемі ғана емес, ер жүрек батыры болғанға ұқсайды. Патшаның бас сүйегінде тесік болды. Бірақ та тесігі түгел ашылған жоқ басқа неменедер. Жалпы басқа қорғандарынан 10-шы қорған, мысалы, соны зерттеген кезде, оның басы түгел тесік дөңгілік тесік тескендегі, соны мейін алыпсаң ғой. А мына 11-шы қорғандағы патшаны тескендегі, бірақ тағы несін трепанациясын түгел аяқтамаған. Біз екі болжам жасадық. Енді ол кісінің әлгі миын сол басқа жолменен алып, енді тек қана төбесінен алмайды, мына ішкі жағынан да алады миын. Содан алуы да мүмкін. Ол бір, екінші жағынан бұл кісі сол соғыс кезінде басына қатты жарақат алып, содан кейін алғы медициналық көмек көрсетіп жатқа көрсету үстінде сол кезде қайтыс болып кетті ме деп, содан кейін барып тұрап операцияны тоқтатып қойды ма. Ежелгі Алтайда жауынгерлердің қазасына келіп соғатын осындай әскери қақтығыстармен қатар, тайпалар мен мемлекеттер арасында біршама тұрақты экономикалық, саяси және мәдени байланыстар орнады. Алтай тауларын мекендеген тайпалар Орта Азия, Алтай, Сібір, солтүстік Моңғолия және Қытайда тіршілік еткен туыстас халықтармен өзара байланыс орнатып, қарым-қатынас жасап тұрды. Ана Қытайдағы, ана Сияндағы немене терракоталықтан жасаған нелер бар ғой, әскерлер, кімнің Цинши Хуанди деген императордың. Солардың әлгі аттар, салтаттардың ер тұрманын бәрін қараса, мына берелде табылған ерлер дәл сол жерде салып тұр. Соған қараған енді екеуі сол Қытай мемлекетіменен мемлекеттерменен қарым-қатынасы тығыз болған сияқты. Енді бір болжам жасадық, мен оны жаздық та, осы Цинши Хуанди император болмай Қытайдың әлгі шашырағы мемлекеттерін жинау үшін соғыс ашқан кезде, сол өздерінің қарсыластарына соғыс кезінде мынау далалық осы жақтағы кавалерияны пайдаланған сияқты деген ой келе бастады. Алтын қорыған самұрықтар елінің басқа елдермен тығыз байланыста болғандығын дәлелдейтін тағы бір жәдігер бар. Ол осы берел қорғандарынан табылған, тек қана мұхитта мекендейтін каури деген жәндіктің қабыршақтары. Осыдан 3000 жыл бұрын үнді мұхитының маңайы мекендейтін елдер оны валюта ретінде пайдаланған екен. Бұл валюта Алтай өңіріне қалай тап болды? Мысалы үшін, үнді мұхитының мекен еткен теңіз жәндігі, каури дейтін жәндіктің қабыршағы, ол мысалы үшін осыдан 3000 жыл бұрын үнді мұхитының маңайын жанын мекендеген елдерде саудада жаңағы валютаның орнына жүрген екен. Қазіргіде бұл осы біздің сақ қорғандардан табылды. Демек бұл біздің жаңағы сол кездегі ата-бабаларымыздың солармен сауда-саттық байланыс жасағандығын көрсетеді.
алтын қорыған самырықтар елі жайында маңызды мәліметтер беретін, құпиясы әлі ашылмаған осындай жәдігерлер көп. Мамандардың айтуынша, Берел қорғандарының тарихын толық зерттеп, сол замандағы оқиғалардың реконструкциясын жасауға әлі талай уақыт қажет. Біздің заманымызға дейінгі 4-3 ғасыр, бұл жалпы біздің тарихымыздағы ең бір нашар зерттелген кезең, және де осы кезде үлкен үдерістер болған бүкіл Евразия кеңістігінде. Неше түрлі халықтар тарихи арендаға шығып, кейбіреуі ары қарай өзінің өмір сүруін жалғастырып, кейбіреулері тарихтан жойылып кеткен этникалық процестер, мәдени процестер, солардың барлығының сол енді қалай болды. Мені жерде бір халық тұрды, бір тайпа тұрды, осылар өмір сүрді, осылардың өмір тұрмысын, сөйлеген сөздерін, барлық тұрмыстарын көз алдыма елестетіп, содан кейін олардың көршілеріменен қарым-қатынасы қалай болды. Бүкіл бір адамның өмірі бұған жетпейді. Егер менің артымнан келе жатқан шәкірттерім болатын болса, мен бастап берген істің бір саласын содар алып кетеді, бір ғұмырда жаңағы қойылған мәселе ғылыми проблемаларды шеше алмайды. Жалпы Берел жазығында ежелгі сақ және түркі дәуіріне жататын 100-ге жуық қорған бар. Бұл ғылымда пазырық мәдениеті деген атпен белгілі көне Алтай өркениетінің бір бөлшегі. 1998 жылдан бері осы қорғандардың 20-ға жуық қазылып, қазіргі уақытта жан-жақты зерттеліп жатыр. Одан шыққан бірегей жәдігерлер Қазақстан Республикасының ұлттық, орталық және еліміздің Тұңғыш президенті мұражайларында сақтаулы. Ал 2004 жылдан бері Берел қорғандары мәдени мұра ұлттық стратегиялық бағдарламасына енгізіліп, 2008 жылы осы жерде үкімет қаулысымен мемлекеттік Берел тарихи мәдени мұражай қорығы құрылды. Алдағы уақытта Берел жазығында ашық аспан астындағы мұражай іске қосылмақ. Биылғы жылы алдымызға осы соңғы жылға 2018 жылға дейін министрліктің біздің мәдениет және спорт министрлігінің ұйғарымымен 3 жылдық кешенді жоспар жасалып отыр. Мына ашық аспан астында 11-ші қорған дейді. Мына патша шыққан, 13 ат шыққан осы қорғанды министрліктен 100 миллион ақша бөлініп отыр. Құдай қала бәрі амандық болатын болса, осы 2018 жылы Берел жазығында үлкен Қазақстандағы бір ерекше бір музей пайда болғай тұр. Қазіргі уақытта ежелгі сақ мәдениеті әлем жұртшылығын таңғалдырып отыр. Берел қорғанынан табылған жәдігерлер көшпенділер өркениетінің өте жоғары деңгейде екендігін айғақтайды. Бұл мәдениеті, дүниетанымы, қолөнері, экономикасы және халықаралық байланысы дамыған мемлекет болды. Археологтар олардың біздің ата-бабаларымыз болғанын да жоққа шығармайды. Осыған байланысты жасалған генетикалық сараптаманың алғашқы нәтижесі де мұны растап отыр. Сондықтан алтын қорыған самұрықтар елінің бай мұрасы біздің ұлттық құндылығымыз. Ал осыдан 2500 жыл бұрын аты әлемге танылған айбынды елдің елтаңбасына айналған самұрық бейнесі 21-ші ғасырда да Қазақстанның ұлттық символдарының бірін айналды. Ел ордасы Астана қаласында орналасқан Қазақ елі мәдени архитектуралық монументінің ұшар басында осы самұрық құсы елдің тыныштығын күзетіп тұрғандай. Қазақ үшін ол елдіктің және егемендіктің бейнесі іспеттес.